Машина жасау Қазақстан экономикасының ең қарқынды дамып келетін салаларының бірі. Мемлекеттік индустриялық бағдарлама жүзеге асқалы бұл сектордың өндіріс көлемі 3 есеге артқан. 2018 жылы бұл көрсеткіш 1 триллион теңге шамасында болған. Ал 2019 жылдың алғашқы жартысында аталмыш меже 13,5%-ға өсіп 553 миллиард теңгені құрады. Осы уақыт аралығында елімізде жалпы құны 367 миллиард теңге болатын 128 жоба жүзеге асырылған. Биылдың соңына дейін 10 өндіріс іске қосылды. По итогам 2018 года выпуск трансформаторов выросла. 2018 жылдың қортындысы бойынша елімізде шығарылатын трансформаторлар өндірісі 21%-ға, оптикалық талшықты шоғыр сымдар 80%-ға, электр аккумуляторлары 20%-ға, жарық шамдар 9 есеге артқан. Өсімге ТМД елдерінің нарығына, оның ішінде негізінен Ресей Федерациясына жіберілетін экспорт көлемінің артуы оң әсерін тигізді. Ауыл шаруашылығы техникасының құрылысында да өсім байқалады. Бұған салық жеңілдіктері қарастырылған мемлекеттік қолдау тетіктері басты негіз болды. Жол картасы бойынша 2019-2024 жылдарға арналған машина жинау саласын дамыту бағдарламасы өндірістің өсімін ынталандыруға бағытталған. Құжат аясында отандық кәсіпорындарды жаңғыртуға мүмкіндік беретін өндірістік саясат жөніндегі жаңа заң жобасын әзірлеу көзделіп отыр. Сондай-ақ елімізде өнеркәсіптік даму қоры құрылатын болады. Машиностроение, к сожалению, инвестиции требуют очень... Машина жасау саласына салынған инвестицияның жемісін бірден көре алмаймыз. Алдымен құрылыс жұмыстары, кейін қолданысқа берілуі бар. Одан соң өндірісін бір жолға қойып алу керек. Осының бәрін жүзеге асыруға ұзақ уақыт кетеді. Сондықтан қор өнеркәсіптік кешеннің өңдеу секторының жобаларын қаржыландыратын болады. Оның ішінде машина жасау саласы да бар. Жылдық үстемақы бірден 4%-ды құрайды. Бұған қоса ғылыми зерттеу жұмыстарының 1%-ы қаржыландырылады. Негізінен экспорттық бағыттағы инновацияларды ендіру, жаңа технологияларды меңгеру бойынша қолдау болады. Новых технологий и экспортоориентированное производство. Айта кетейік, жол картасы өндіріс көлемін 2 есеге арттыруды көздейді. Ал машина жасау кешені өнімдерінің экспорты 30%-ға өседі деп күтілуде.